Сәлем, достар! Таңғы болдың келесі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің сабақта IT Stack Technologies деген тақырыппен болады. Мұнда бастапқыда 3 экран болады. Бірінші экран Splash Screen, яғни анимационный бір Splash Screen болады. Екіншісінде IT бағытындағы бағыттардың түрлері болады. Үшіншісінде сол әр бағытқа байланысты разработка технологиясы, немесе соған қатысты бағыттардың түрлері болады. Қазір бұны запуск жасап тексерейік. Splash screen-де басталған кезде мынандай анимационный ролик болады. 3 секундтан кейін біздің немізге основной проектімізге өтеді. Проектті басқан кезде осы мобайл ішіндегі Android, iOS, Flutter деген разработка түрлері болады. Артқа басамыз, бекке басқан кезде HTML, CSS деген сияқты әртүрлі списктің түрлері болады. Осыларды жасауға кірісеміз. Енді жаңа проектімізді ашамыз, IT Stack деп жазып қоямыз, Try Out деп drag and drop-ты қоямыз да Create-ті басамыз. Проектіміз ашылу жатыр. Енді біріншіден бір label-ды қояйық. Проектімізді кірген кезде IT Stack. Stack деген сөз. Стек деген сөз осы, мысалы, мобильный разработчик болу үшін қандай заттарды оқу керек, қай заттарды білген дұрыс деген сияқты тізім. Так, мында font style, так, font style-ымыз, font weight, bold, italic, iTechnology дедік, енді кнопкаларды қойып, әр бағыттың менюін жасаймыз. Баттындан айдыларын кенеліктен барлық дизайнды қойған. Бұл жерде менюдің құрған орналасу ретін дизайн өзіңіз үтсіңіз бар. Ал бұл үсінде мобайл дейміз. Түсіңізді өзбекіп кенеліктен өзбекіп. Екіншісінде веб. Дизайн болсын. Үшінізде Another Things деген бар. Умный дом. Басқа да умный браслеттер. Деген сияқты технологиялар. Осылар болсын. Келесінде мобайлдың енді кнопканың ID-ге жетуіміз керек. Басылған кезде өзіміз түсінікті болу үшін баттын веб дейміз. Дайынға баттын дизайн дейміз. Бұл барлығын жасадық. Енді бір кнопканы басқан кезде бізге келесі бетке өту керек. Келесі экранды қалай ашамыз, мұнда плюс кнопкасы бар, немесе скринда, оң жағында Create New Screen деген кнопка бар, осыны басу арқылы жасаймыз. Онан басамыз, скрин 2-ге өтеміз. Скрин 2-де ең алғашқыда бір кнопканы қоямыз, Back бар. Ең артқа қайтатын кнопка. Сынаптың көзі сақтап болады, немесе сурет қойсаңыз да болады. Бағдан қол алып тастаймыз да, текст оларға қара қоямыз. Маза кнопкасы болады бізде бұл, бұны бітірен бәкітіміз. Енді бірінші кодымыз, мұна мобайл басқан кезде келесі экран көрсетіп, бәкітімізді обратно өту керек. Осыны бірінші блокты жасайық. Бағдан мобайл when click дейміз, контролда navigate дейміз да. Екінші экранды өтеміз, экранымыздың артын ұмытыр, артын өзгертуге болады, скрин 2-ге өтеміз. Скрин 2-ге кіреміз да, мұнда Button Back деген тұрады, осын басамыз, Control-да Navigate, скрин 1-ге. Екі скрин арасын бір-біріне переходтар жасалды, тексеріп көрейік. Мобайл бастық, өте, обратно айтамыз, бір, мұнар басылмайды, әлі орта санжық. Енді не істейміз? Мобайл басыған кезде, мәкті мобайлға байланысы стек технологиясы шығы керек. Веб басыған кезде, вебкен байланысы стек технологиясы шығы керек. Ол үшін біздің мобайл басылғанымыз білінің керек. Ал мысалы кеткенімізде variable ашамыз. Variable-дің атын
aslında ustoy hem çıktı. Öyleyse in variable aslında İngilizce set variable anlayın mesajda IT'de eğer mobile basılan gibi anda mobile de özetimiz. Peki bunu duplikat yasaymış. Bunda önce web var. Nerede web de özetimiz. Design var. Design de özetimiz. Ve hayat basılan gibi internetimiz. Bir variable açtık. Basında empty bulat. Mobile basında mobile bu kilit. Web basında web bu kilit. İr basılan kelimde söz özgür özgür parat. Bunda kelimde so variable'ı kütüp alamız. Ha, birinci variable kütüp olmadı. Spisk'te kalay set son gözükip. List viewer degen spisk bulat. O spisk'te bulay koyamız. Spisk'te zatlar sağlı bir yol boy. Birincisi bunda empty deyip sağlı list bulat. List geek деп дайын бұл салып шықсық болады, сөзі біз список түрінде көрінем. Немесе біздің список түріміз әр басылған кнопқа байланысы әртүрлі өзгеру керек қой. Сол үшін тамына список шықты, осы список бір шығарып тексеріп көрейік, дизайнды қалай болады, мынандай болады екен. Ақталса былай едік, былай тұрады. Мобайл басылған, мобайл список шығу керек. Осы мына жақта текст айтынсын алып тастаймыз. Бұл бізде лист viewer ID болады. Блокқа кіреміз да, бағана листіміз set text items дегенді аламыз. Интернет мынау өзі тұрмайды. Бұл бір жерге байлану керек. Мынаған байласақ, back кнопка бұл жасағанға да істейді. Бұндай байланатын кезде біз screen арқылы жасаймыз. Screen дейміз да, when screen 2 opens, яғни screen 2 ашылған кезде, бағана не істейді, листіміз текст ішіне өзіне бір айтымыздар салады. Айтымыздар бір текст. Текстер қалай жинаймыз? Старда. Бұл емес лист дейтін бар. Ана лист деген мынаны алып келді, мында қоямыз. Лист сандардан тұрады, немесе текстерден тұрады. Біз сандарды алып тастайық. Біз керек бізге. Алып кетіп қаламыз да. Мында текстін қоямыз. Текстер үшін текст бір, текстерге текст үш деп жазып көрейік. Осыны жазып жасап көреміз. Әр степ жасалған сайын тексеріміз керек. Текст, текст екі, текст үш. Шықты. Енді келесі кезекте логикамыз қалай? Мобайл басылғанда Android, iOS платтар шығу керек. Веб басылғанда HTML, CSS шығу керек. Солай-солай кетеді. Логикамыз қайтып еске түсіреміз. Бұнда variable-ды қолдануымыз керек. Variable-ды барамызда. Аты variable дегенді бар екен. Осыны алып келеміз. Одан кейін мен алып келеміз логик. If қайда бізде контролда екен. If деген сөзді алып келеміз. Опенске мұны айтамыз. If логик алып келеміз. Егер біздің app variable-ымыз тең болса, неге? Мобайлға тең болса, оған дубликат жасаймыз да мұнда қойып, тура мобайлды жасамыз. Онда біздің листіміз қандай болу керек? Android, iOS, Flutter, кете береді. Листің тағы да айтын қосымыз керек болса, мынандай настройканы басамыз да, ішіне айтынды қосып кете береміз. Қанша қосымыз керек, қосыла береді. Android, iOS кете береміз. Енді әр стекте қанша технология бар екен біз білмейміз ғой. Барында бөлек бір стектер бар. Сол үшін Mobile, IT, Mobile Stack Technologies деген поиск жазамыз да, осы поискпен бірақ тексеріп көреміз. Біз білмейтін тағы Kotlin бар, Swift бар, Xamarin деген бар, Java деген бар. Осының барлығы бар екен, осылардың барлығын бір тексеріп алып, тағы бұл бір жағынан Tankable жасаған болады, екінші жағынан Mobile Stack технологияларын үйренген боласыз да. Swift барлығын жазбасақ та танымалдарын жазсақ болады. Басқаны айтады. iOS жаздық, Swift жаздық, Java-ны жазайық. React Native-інде қазір көп түсіреді, React жазайық. React Native.
Енді мына істі табыр else қосамыз. Иначе деген сөз, если апыпы варил тең болса мобайлға, наушат. Если иначе веб-ка тең болса, мата дубликат жасаймыз да. Енді веб-тің степін көрейік. Веб-те қандай степ бар екен? Веб-стептері. MongoDB, React.js, бұның барлығын разработкасын білмесеңізді атын біліп, арғыры жалғасыстаңыздары болады. Атын білген өзі, әз мәселені кешеді HTML5, JavaScript, PHP деген сақ мәселі бар екен. HTML5, JavaScript. Тағында Angular бар, React бар. Мұнда да React бар екен. React.js, JavaScript. SQL бар, Oracle бар, Python да бар. Питонмен де жазылу бар. Арғай қалай, мобайл жасадық, веб жасадық, енді дизайн мен айот қалды. Else-ті басамыз да, Else-ті тағы қосамыз. Дизайнды қосамыз. Амдетті бәт жасаймыз. Дизайн степ қандай екен? Дизайнда. Фигма, прототай дейтін бар екен, инт дейтін бар екен, миро дейтін бар екен. Бәр, қазір бір көріге болады. Дизайн тайпсы, кішкен басқа сөз өттірік. Дизайн түрлері. График, print design, interface, user experience design, осылар жазайын. UI дейтін бар, user experience дейтін бар, график. Сонда график дизайн, print дизайн дейтін бар екен. Баннер. Финансер жасайтын. Print дизайн, веб типография бар екен. График. Мен қалғандары. Енді запыс жасап тексеріп көрейік. Кнопкамыз дайын бар. Мобайл басқан кезде мобайлға байланысқа шығады. Қаласам бөртті басқан кезде бөртті байланысқа шығады. Дайын басқан кезде дизайнға байланысқа шығады. IoT деген Internet of Things деген енді өздеріңізге өзін түсінуге қалады. Бұның да стектерін жазып, өздеріңіз жазып шығу керек сіздер. Біздің проектіміздің 70%-ті болды. Естеріңізде болса, проектті тағы бір экран болады, Splash Screen, яғни басында анимация тұрады. Оны қосамыз, Splash деп жазамыз. Көп мобильный технологияда Splash деп аталады. Бұл жерде Animation деген бір аппарат қоямыз. Енді анимация бұл жерде қалай қосып болады. Файлдар алып кеп қоямыз. Cloud файл немесе type in URL. Cloud файл, енді GIF файлды аламыз, немесе URL-ді алып кеп қоямыз. Енді анимация іздейміз. Animation, just animation. Animation, 3 деп іздеп керек. Так. Animation, just one. Just one деген файлдарды анимация алып, армена. Locally files деген бар екен, icons. Icon Scout дейтін бар екен. Бұл жерден бір анимацияны іздеп, оны қойсақ болады. Сол анимейшн сайтта бұл жерден бір анимацияны. Кейбір анимациялар платный болады, кейбір бесплатный болады. Қанды анимация бар екен, ұпс. Долон кейімізді zip, gif, json, gif файлын алайық.
Файл. Егер GIF файлдар істемеген кезде, даунлодтар онда JSON файлдарды скач етуге болады. Бұл да анимацияның бір түрі, басқаша кодпен жазылады. Осыны алып, анимейшн деп келесі атын сақтаймыз. Және осына келеміз де, GIF емес JSON файлды қоямыз. Файлымызды анимациямыз ашылды. Анимациям істеп тұр. Басқа анимация болады. Енді проект запуск жасаған кезде ең алғашқы бет скрин бір болып тұр ғой, бізге сплэш скрин ашылу керек та, кейін осы бетке өзі автомат өту керек. Ал ең алғашқы скрин қайсы запуск жасалады, соның парадигмасын былай өзгертіп қоюымыз керек. Ең бірінші бетте тұрған экран сол запуск жасайды проектті. Одан кейін скрин бір екі сөйлеп кетеді. Бұның блокта қалай болады? Сплэш деген ашылған кезде контрол деген еді, wait дейтін функциясы бар. Үш секунд күтеміз, үш секундтан кейін не істейміз? Навигейт дейміз да, бірінші экранға өтеміз. Экран ашылғаннан кейін үш секунд күтеді, өзі бірінші экранға мотордан өтеді. Бізде проект запуск жасаймыз, проект жасалып тұрады, үш секунд күтеді, үш секундтан кейін автомат мында өтіп кетеді. Мобайл алып келгенде мобайл шығады, веб келгенде веб шығады, осылай шыға береді. Осының бүгінгі сабағымыз осы, өзіңді сынаққа айтып интерфейс сынып жақтары келеді, осында жалғастырып бітіріп келесіз.